Басты ақпарат арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Нұр-Сұлтан қаласының білім басқармасы бүгін, яғни 19 ақпанда, орайының қолайсыздығына байланысты қала мектептерінің бірінші ауысымындағы бастауыш және сыныптарындағы оқушылар үшін және бірінші-екінші курс колледж студенттер үшін сабақ болмайды деп хабарлайды. Арқада ат құлағы көрінбейтін боран. Нұр-Сұлтаннан сыртқа қатынайтын жолдың бәрі жабық. Ауырайының қолайсыздығына республика бойынша байланысты ұзындығы 4862 шақырым 23 автожолда көлік қозғалысына уақытша шектеу қойылды. Бұл еліміздегі республикалық маңызы бар автожолдардың 19,5%-ін құрайды. Жалпы жол қозғалысы 6 облыста жабық. Республика бойынша арнайы 732 техника жұмыс жасауда. Қандай да бір сұрақтар туындаған жағдайда 1403 номеріндегі байланыс орталығына хабарласып, хабарласуларыңызға болады деп ескертеді Қазавтожол акционерлік қоғамы. Және жүргізушілерге жол ережесін сақтау, рұқсат етілген жылдамдықты асырмау, қауіпсіз қашықтықты сақтау қажет екендігін хабарлайды. Сонымен қатар сапарға тек қысқы дөңгелектермен шығуға кеңес береді. Түркістан облысы Келес ауданындағы 8 ауылдың шаруашылығын судың аздығынан көктемгі егіске кірісе алмай отыр. Жер емген диқандар мен бағбандар биыл тіптен құрғақшылыққа тап боламыз ба деп қауіптенеді. Себебі осындағы Шошым каналының табаны 7-8 жылдан бері тазартылмаған. Сондықтан су арнасы әбден тарылып кеткен. Бұрындары 1400 гектар алқапты суландыратын канал суы қазір оның 3-тен 1-іне әрең жетеді. Ағын судың жетімсіздігінен қазір осы аумақтағы 900 гектар жер игерусіз жатыр. Егістік алқапы да жыл санап тартылып келеді. Бұрындары мұндағы диқандар 40 қабаттың гектарынан 90-100 тоннаға дейін өнім жинайтын. Қазір соның жартысын әреңтер болады. Өзге дақылдан да пайда шамалы болып тұр. Ұзындығы 27 шақырым болатын Шошым каналы 2-1 ауданның аумағын аралап ағады. Бастауда отырғандардан Сарағаштың ұпайы түгел. Арнайы су тазармаса да су жеткілікті, ал каналдың етегіндегі Келес ауданының жұрты көршілерінің жалқаулығынан шілдеде бір құлақ суға да зар болады. Жергілікті жұрттың жанайқайына облыс әкімі де хабардар көрінеді. Облыс басшысы аудан әкімдерінен екі жаққа да тиімді шешім қабылдап, жылдам әрекет ету жайын тапсырған болатын. Әзірге одан нәтиже жоқ дейді халық. Былтыр картошка ектім естің алдына. Бір тана картошка ектім. Аламадым мен. Неге? Су жоқ. Алдым, бірақ мынандай картошка алдым. Оны кім алады базарда? Қазір 5 куб суппен отырмыз, сонымен. 5 куб бұт былтыр айдағанбыз. Биыл 5 куб су да сыймайды тағы. Қазымайдың болса Сарағаш ауданы. Биыл біртілікке су келмейді. 8 елді мекенге су келмейді. Келес ауданында әкімдік тарапынан Сарағаш ауданына ағымдағы жөндеу күрделі жұмысты жүргізу мақсатында тез хат жолдадық. Қазір жауап күтіп отырмыз. Биыл Каспий теңізіндегі итбалықтардың нақты есебі алынады. Ортақ теңізде Қазақстан Ресей ғалымдарының бірлескен ғылыми зерттеу жұмыстары басталды. Арнайы фото бейне камералардың көмегімен мамандар теңіз жануарларының тыныс-тіршілігімен толығырақ танысуға мүмкіндік алды. Зерттеу жұмыстарына Қазақстан балық шаруашылығы ғылыми зерттеу институты, Қазақстан қолданбалы экология агенттігінің мамандары және ресейлік ихтиолог ғалымдар қатысуда. 2012 жылғы есеп бойынша Каспий теңізінің қазақстандық секторында 100 мыңнан астам итбалық шоғырланды. Ал ресейлік мамандар 370 мыңға тарта теңіз мақұлығының есебін алыпты. Енді мемлекетаралық келісім негізінде екі елдің ғалымдары итбалықтардың нақты санын анықтамақ. Санақ қорытындысы шілде айында шығады. Бұл өте күрделі жұмыс. Біз бір апта бойы итбалықтардың күшіктейтін жатағын бақыладық. Биыл Каспийдің ресейлік жағалауында мұз жұқа болғанда итбалықтар осы араға шоғырланыпты. 3 күнде 4000-нан астам итбалық күшігін санадық. Теңіз мақұлығының көбею процесінде ауытқушылық жоқ. Жағдай қалыпты. Маңғыстау облысы студенттік әлеуметтік кредит модуліне қатысу бойынша ең төменгі орында тұр. Пилоттық жоба аясында былтыр 112 студентке квота берілген. Барлығы да волонтерларға ақпараттық қолдау көрсетуге бағытталған қазволонтер.кз онлайн тұғырнамасына тіркелген. Бұл тұғырнамаға осы өңірдегі 14 мекеме кәсіпорындар тіркелгенімен олардағы бос орындар тізімі әлі күнге дейін жасалмаған көрінеді. Сәйкесінше Ақтаудағы мемлекеттік университетте оқып жатқан студенттер әлеуметтік пайдалы істерге тартылмай келеді. Биылғы еріктілер жылында тағы қосымша 569 квота бөлінді. Осы ретте жобаға жауапты мамандар үкіметтік емес ұйымдар мен коммуналдық мемлекеттік органдарды онлайн тұғырмада көрсетілетін модульге тіркелуді сұрайды.
Мекемелерге де өте тиімді шара деп есептеймін. Өйткені бұл студенттердің жұмысы сол білім министрлігі арқылы төленеді де, ал бұл мекемелер тек қана жағы өздерінің берген вакантық орындарына сол қызметкерлер ала алады. Мына беріліп отырған 20 және 50 сағаттың көлемінде студент аптасына 4-5 сағаттан артық жұмыс істей алмайды, оны талап сондай. Сондықтан да сол жұмысын істеп үлгеріп, өзінің бөлінген кредиттік жаңа көлемдегі ақысын, еңбек ақысын алу үшін әрине оны тезірек бастағанымыз дұрыс. Қошқарата қалдықтар қоймасының маңына сексеуіл егу биылда жалғасады. Бұл жұмыстар Маңғыстау облысында соңғы 5 жылдан бері жүйелі түрде жүргізіліп келеді. Мақсат – желді күндері қоймадан көтерілетін радиоактивті шаң тозаңның елді мекендерге таралуын бәсеңдету. Қазіргі уақытта жалпы көлемі 88 гектар жерге сексеуіл көшеттер егілді. Осы бағыттағы іс-шараларды атқаруға облыс бюджетінен 200 миллион теңге бөлініп игерілген болатын. Енді жоғарыда 150 гектар жерге жасыл желекті отырғызу басталмақ. Оның жобалық сметалық құжат рәсімдеуге 11 миллион теңге қаралған. Жоспар бойынша бұл жұмыстар 3 жылда аяқталуы тиіс. Ең алғашқы 8 гектар жерді егіп қарадық, сексеуіл жақсы өсіп кетті, содан кейін бұл жұмысты ары қарай жалғастырдық. Биыл жылдың басында тағы да қаражат бөлініп, проектінің сметалық ғылыми негіздеме жасау үшін конкурс жариялаған болатын. Бұның итогы қорытындысы осы айдың, осы жұманың соңында шығады, соған байланысты ары қарай жұмысын жалғастырамыз. Қызылорда облысы Арал ауданында алғашқы сүт қабылдау бекеттері ашылды. 40 мыңнан астам ойсыл қара тұқымы бар өңірде түйе сүтін терең өңдеп, оны шетелге экспорттау жобасы жүзеге асырылып жатыр. Теңіз маржанын теріп жеген жұрт шөл кемесі атанған түліктің сан дертке дауа шұбатын бұған дейін өткізе алмай жүретін. Жергілікті билік инвестор тарту арқылы агро өнім шығаратын зауыт салудың орайын тапты. Тілші жалғастырсын. Таусаң сусын жесең азық, мінсең көлік, ойсыл қара тұқымы теңізден жырақ қоныстанған арал жұртын асырап отыр десек қателеспейміз. Шұбат өндірісін жандандырып, халықаралық нарыққа шығу тетіктері жіті сараланып, бірнеше инвестордың жобасы мақұлданды. Алматылық кәсіпкерлер арал құм, сексеуіл мен жақсы қылыш ауылдарында сүттің литрін 800 теңгеден қабылдауды бастап кетті. Тіпті сауын інгені көп түйекештерге автоматты сауу құрылғысы тегін беріледі. Бірінші ең қымбат түйе сүтінен бастаймыз, кейін бұйырса ешкінің сүтін, сиырдың сүтін іске қосу мақсатымыз да бар. Өнімізде сұраныс бар, шетелде көп елді мекендерге көп сұраныс бар. Әсіресе аралдың сүтінің жаңағы лаборатория зерттеу нәтижесінде бұл жақтың жаңа түйенің жеген өзінің дәнді дақылдарына байланысты түйе сүті қою әрі жаңағы біздің өте жақсы көрсеткіштер өте жоғары деңгейде болып тұр. Кәсіпкерлікке жасалып жатқан қолдауды тиімді пайдаланып, ата кәсіпті алғоздырса, төрт түліктен түсер табыс көл көсір екенін аралықтар ұғынса керек. Көлем күн сайын ұлғайып келеді. Көктем шыға тәулігіне 1,5 тонна сүт Алматыға жөнелтілмек, өйткені құрғақ сүт шығарып, көрші елдерге экспорттайтын зауыт Алатаудың баурайында орналасқан. Енді ол өндіріс ошағын Шалғайдан осы аралға көшіру жобасы жүзеге асырылады. Сол жоба осы наурыз айында келіп басталады деп отырмыз. Жалпы құны 1,5 миллиард теңгені құрайды. Жаңа технологияда түйенің сүтін жылына 130 мың тонна құрғақ сүтке айналдырып, оны экспортқа шығару. Әрине, өте үлкен қажетті ірі жоба. Қазір жер телімін салып жатырмыз. Маң-маң басқан, шудаларын шаң басқан өркешті жануардың еті сүтінен бөлік, жүні де қып-қызыл ақша. Келісі 1,000 теңгеге дейін бағаланады. Түйенің төбетін тазалып, өңделген тауарды қымбатқа сату жобалары да жан-жақты пысықталу үстінде. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Жақан жаңалықтар. Сирияның Идлиб және Алеппо провинцияларына әуе шабуылдар жасалды. Жараланғандар бар, алайда олардың нақты саны әзірге белгісіз. Шабуыл кезінде сондай-ақ екі ауруханаға айтарлықтай нұқсан келтірілді. Соққыны үкімет әскері жасағаны белгілі. Сирияның қарулы күштері Тақауда Алеппо мен ел астанасы Дамаск қаласын жалғап тұрған стратегиялық маңызды жолдан көтерілісшілерді ығыстырып шыққан болатын. Ал бірнеше күн бұрын осы провинциядағы ондаған елді мекенді өз бақылауына алған. Айта кеткен жөн, Сирия әскерінің операция
инфекциясы салдарынан былтыр 1-ші желтоқсаннан бері 900 мыңға тарта адам үй жайын тастап босып кеткен. Осы ретте Түркия оқ атуды тоқтатуды талап етуде. Алайда Сирия басшысы содырлардың көзін жоюға уәде беріп отыр. Елді мекендерді азат ету соғыс аяқталды не ланкестік жойылды дегенді білдірмейді. Олай айтуға әлі ерте. Десе де әрбір осындай жетістігіміз бізді жеңіске бір табан жақындата түседі. Қытайдың Ухань қаласында коронавирусты жұқтырғандарды емдеу үшін арнайы салынған аурухананың бас дәрігері осы індеттен көз жұмды. Бұған дейін аспан асты елінде COVID-19 вирусынан бірде-бір медициналық мекеме басшысы мерт болған емес. Шамамен екі апта бұрын эпидемия басталмай тұрып, індеттің қаупы жайлы ескерткен дәрігерде коронавирустан ажал құшқан еді. Ол былтыр желтоқсанда аурудың алғашқы деректері жайлы достарына айтып, мессенджерде хабарлама таратқан. Алайда артынша офтальмологты полицияға шақыртып, жалған ақпарат таратуға тыйым салған болатын. Жалпы соңғы мәлімет бойынша Қытайда коронавирусты жұқтырғандар саны 72 мыңнан асады. Солардың 1700-ден астамы медициналық қызметкерлер. Мен коронавирус ошағы Ухань қаласындағы әріптестеріме көмектесу шешімін қабылдап, өз еркімен сонда баратын болдым. Бұл менің міндетім. Жоқ, бармаймын деп айтуға болмайды меніңше. Австралия үкіметі коронавирусқа қарсы вакцина дайындауға 1 миллион 300 мың ақш долларын бөледі. Жалпы бүгінде елде індетті жұқтырудың 15 дерегі тіркелген. 10 науқас ем қабылдап жатыр. 5-еуі айығып үйлеріне қайтарылған. Одан бөлек вирусты Diamond Princess круиздік кемесіне мінген тағы 20 австралиялық жұқтырған. Лайнер қазір Жапония жағалауында карантинде тұр. Ал ауру ұшағы Қытайдың өзінде ғалымдар түрлі вакциналарды сынақтан өткізіп жатыр. Осы ретте кейбіреуі жануарларға егілуде. Қазір әлемде коронавирусқа қарсы вакцина ойлап табу бойынша түрлі зерттеу жобалары жүзеге асырылып жатыр. Австралияда оларға қатысуды жөн көріп отыр. Жобаға еліміздегі мықты ғалымдар тартылады. COVID-19 тек бізге ғана емес, бүкіл әлемге қауіп төндіріп отыр. Солтүстік Қазақстан облысында эпидемиологиялық маусым басталғалы бері 200-ге жуық адам тұмау жұқтырды. Тағы 20 мыңға тарта азамат жедел респираторлы вирустық инфекцияға шалдыққан. Сырқаттанғандардың басым бөлігін 14 жасқа толмаған балалар құрап отыр. Ал олардың барлығы дерлік уақытылы екпе жасатпағандары белгілі болды. Ақ халаттылардың айтуы бойынша бұл дертке шалдыққандардың қатары соңғы аптада тым артқан. Жалпы аталған індеттің алдын алу мақсатында 52 миллион теңгеге 60 мың доза ресейлік вакцина сатып алынған болатын. Қаржы облыстық қазынадан бөлінді. Эпидемиялық маусым басталғаннан бері осы солтүстік қазақстан облысында тұмаудың 196 жағдайы тіркеліп отыр. Оның А типті айтатын болсақ 95 жағдай, а Б типті 101 жағдай тіркелді. Және де айтатын болсақ, осы өткен жұмадағы көрсеткіштермен салыстыратын болсақ 7% артқаны байқалып отыр. Оны негізі осы ауа райының күрт өзгеруімен байланыстырамыз. Батыс Қазақстан облысында өткен жылы азық-түлік өнімдерінен алынған 2200-де сынаманың 20% Евразиялық экономикалық одақтың техникалық регламенттеріне сай болмай шыққан. Әсіресе тауардағы мәліметтің мемлекеттік тілде болмауы, өндіруші мен оны сатып алушы тарапынан өнімнің шыққан күні жайлы жалған ақпараттың жазылуы жиі кездескен. Ал зертханалық сараптама барысында 22 өнімнің микробиологиялық сәйкессіздігі анықталды. Оның 5-і отандық өнім болса, 1-і Беларусьта, 16-сы Ресейде жасалған тағам түрлері екен. Шетелдік сүр және құс өнімдерінен ішек таяқшылары мен интерапатологиялды микроорганизмдер табылған. Тексеріс қорытындысында кәсіпкерлерге 12 қаулы толтырылып, жалпы сомасы 669 мың теңгеге айыппұл салыныпты. Олар жаңағы ет тағамдары, одан кейін сүт тағамдарының, одан кейін жаңағы бұқтырылған ет дейді ғой біздегі ет консерві, солардан анықталған. Мысалы, ішек бактериялары. Олар, жаңа айттым, олар адамға қауіпті болып есептеледі. Сондықтан сол 2 тоннадай астам тағамдарды біздер сол поставщиктерге өздеріне қайтарылып, сол өздері арқылы жойылды. Тбилиси мэриясы басымдық беріп отырған жобалардың бірі қоғамдық көлік саласын ретке келтіру болып тұр. Бірнеше жыл бойы қалада автобустар паркі біртіндеп жаңартылып жатыр. Жақында қала көшелеріне жаңа 40 автобус шықты.
Тбилисидегі қоғамдық көліктің тозығы жеткеніне тұрғындар бұрыннан шағымданып жүр. Десе де қала әкімдігі оны біртіндеп жаңартуда. Қазір 450-ден аса жаңа автобус қатынайды. Олар ауа салқындатқыштары, бейне камералар және Wi-Fi-мен жабдықталған. Сондай-ақ мүгедектермен көп балалы аналарға ыңғайлы жағдай жасалған. Қазір ұзындығы 12 метрге жететін қосымша автобустар сатып алу жоспарда бар. Эта закупка финансируется Банком развития. Бұл жобаны Еуропалық даму банкі қаржыландырып отыр. Жалпы қоғамдық көлік жүйесін жаңартуға банк 65 миллион евро бөлді. Біз 12 метрлік 74 автобус және 18 метрлік 178 автобус сатып алуды көздеп отырмыз. Кептеліс кезінде тар көліктерде қысылысудан шаршаған жергілікті тұрғындар бұл шараға қуанышын жасырмайды. Туристер де Тбилисидің қоғамдық көлігіне жиі шағымданатын. Осыған байланысты такси жалдауға мәжбүр. Ал шетелдіктер үшін қызметтің бұл түрі қымбатқа түседі. Маған жаңа автобустар өте ұнайды. Мэрия осы істі қолға алғанына ризамын. Ескі автобустар тозған еді, және онымен жүру ыңғайсыз болатын. Қоғамдық көлікпен жиі жүремін. Жаңа автобустар бұрынғылармен салыстырғанда едәуір ыңғайлы. Шаһарда әлі ескі 300-дей автобус бар. Биыл мэрия оларды да ауыстыруды көздеп отыр. Оның орнына 150 жолаушыға арналған 18 метрлік автобустар сатып алынады. Жұлдыз Атагелдиева, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Алматы облысында биыл рухани жаңғыру бағдарламасымен 200 жоба жүзеге асады. Бұл туралы Талдықорғанда өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Ауқымды шаралардың ішінде тұғырлы туым форумы мен түрік фильм фестивалі бар. Оның аясында шетелдің тарихи фильм түсіретін танымал режиссерлері шақыртылып, отандық мамандармен өзара тәжірибе алмасу көзделген. Ескерткіштер ел тарихы бастамасымен бірнеше монумент жаңартылды. Одан бөлек Жетісу ата мекенім деген тақырыпта суретшілердің республикалық пленерін ұйымдастыру жоспарланған. Айта кетейік, өткен жылы өңірде Орбұлақ шайқасын сахналаусында 600 шақты ірлі ұсақты шара өткізілді. Оған 1 миллионға жуық адам қатысқан. Ақын Илья Жансүгіров пен ғалым Жұмахан Балапановқа ескерткіш қойылған еді. Ауыл ел бесігі арнайы жобасы аясында облысымыздың 7 ауданында бүгінгі күнге 44 жоба іске асырылуда. 2019 жылы оның 9-ы аяқталып, оның ішінде жолдарды жөндеу, білім беру мекемелерін ағымдағы жөндеуден өткізу, және де сумен жабдықтау жүйелерін жөндеуден өткізу жұмыстары аяқталып, 2020 жылы 21 елді мекенде осы аталған жобалар жалғасын табады. Түркістанда дәстүрлі арай 2020 жас эстрада әншілер мен мәдени шара жүргізушілері байқауы қорытындыланды. 1995 жылдан бері өткізіліп келе жатқан шара биыл ұлы ойшыл Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Ондағы мақсат ақын шығармаларын жастар арасында кеңінен насихаттау. Байқаудың деңгейін көтеру үшін әділқазы ретінде халықаралық және республикалық байқаулардың жеңімпаздары шақыртылды. Айта кетейік, облыстық мәдениет басқармасымен бекіткен байқау қағидасына сәйкес 3-5 ақпан аралығында облыс аумағындағы аудан қалаларда өткізілген іріктеу кезеңіне 294 үміткер қатысып, 38 үміткер соңғы кезеңге жолдама алған. Бүгін осы үміткерлер өзара кім мықтыны анықтайтын болады. Байқау қорытындысына сәйкес 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар шыққандары бүгін кешке анықталып, жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталады. Кішкентай кезімізден осы өнер саласында жүрміз. Алдыңғы жылы Соңғыс Қазақстан Саз колледжін саксофон мамандығы бойынша бітіргім. Байқаудың талаптары Абайдың әні міндетті түрде орындалу керек деп айтылды. Сол үшін біз Абай атамыздың жер үстінде жарығай әнін. Бұл байқаудан мақсат әрине жеңіс. Мұнда Абай әндері айтылып қана қоймай, қазақ композиторларының әндері де айтылады. Және бір ерекшелігі, биыл жүргізушілер қосылып отыр. Яғни сахнадағы кәдімгі хабар жүргізіп жүрген, немесе сахнада мәдени шара жүргізіп жүргендер бүгін сайысқа түсетін болады. Бұлардың сөйлеу мәнері, сахнада жүруі, тұруы осының бәрі бүгін бағаланады. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосулы болсын.